Миссисару Проджект 2024 тұрмыс құрған әйелдер байқауының іріктеу кезең өтті. Арулардың тән сұлулығымен қоса жан сұлулығы сынға түсетін бұл байқау екінші мәрте ұйымдастырылды. Сайыстың алғашқы кезеңіне 79 жас ана өтінім қалдырған. Солардың арасынан іріктеуден өткен 9 келіншек ақтық байқауда бақ сынайды. Іріктеу кезеңіне келгендер әртүрлі бағытта сынға түсіп өз шеберліктерін көрсетті. Яғни ән салып, би билеп, сұрақтарға жауап берді. Биылғы ерекшелік өткен жылы финалға шыққандар үміткерлердің тәлімгері болмақ. Іріктеуден өткен 3 ай бойы 9-шы наурызда өтетін ақтық сынға дайындалады. Цель этого мероприятия – это развитие девушек. Жобаның мақсаты жас аналарды дамыту. Себебі біз оларды 5 түрлі бағыт бойынша дайындаймыз. Бұның ішінде психология, дұрыс тамақтану, стретчинг, кітап оқу бар. Кітаптар тек қазақ тілінде оқытылатын болады. Себебі қыздар арасында қазақ тілін дамытқымыз келеді. Бұл байқау жас аналар арасында өтеді. Олардың дене бітімі, сұлулығы маңызды емес. Біз тек олардың бала күтіміне дейінгі қалпын, еңбекқорлығын сол қалыпта сақтап қалуға көмектескіміз келеді.